әр облыс тәуелсіз мемлекетіміздің экономикалық қарыштап дамуына, тұғырының берік, мақсатының айқын болуына үлес қосары сөзсіз. Біз бүгін қой жылын қорытындылап, өтіп бара жатқан жылы атқарылған келелістермен, болашаққа жоспарланған жобалармен де бөліспекпіз. Жалпы 2015 жылда Кенді Алтай өңірі ештемеден кенде қалмапты. Барлық сала бойынша тек қана өсім байқалады. Жалпы аймақтық өнім көлемі 1,2% өсті. Бұл 2,3 триллион теңгені құрайды, яғни өткен жылмен салыстырғанда 32 миллиард теңгеге артық. Өңірде ауыл шаруашылығы саласы 1%, инвестиция 7%, тұрғын үй салу 4%, орташа еңбекақы 6% өскен. Осы өсімдердің бәрі облыстық бюджетке түсетін қаражат көлемін 2,5% арттыруға ықпал етті. Дегенмен өтіп бара жатқан жыл өнеркәсіп саласы үшін өте ауыр тиді. Өнім көлемі жылдағыдан 10 есеге азайды. Бұның объективті себептері де бар. Ең алдымен әрине көршілес қоян қолтық араласып жатқан Ресей мемлекетіндегі экономикалық жағдай әсер етті. Соңғы 10 айдың ішінде 93 миллиард 600 миллион теңгенің өнімі өндірілмей қалды. Осы көрсеткіштің 72% Азия Авто кәсіпорнына тиесілі. Яғни ауырлық ең алдымен осы кәсіпорынға түсті. Зауыттағы өнім 75% азайды. 18 мыңнан астам автокөлік шығарылмай қалды. Бұл компания 67 миллиард 700 миллион теңгеден қағылды деген сөз. Өнеркәсіп өсімінің азаю себептеріне кенді аймағымызда өндірілетін қорғасын, мыс, мырыш, алтын сияқты металдардың әлемдік нарықтағы бағасының төмендеуін де жатқызуға болады. Бірақ жағдай ушықты деп қол қусырып қарап отыратын уақыт емес. Сондықтан облыс әкімдігі мен бизнесмендер осы мәселені шешудің жолын тапты. Олар ресейлік әріптестермен ынтымақтаса келе қазақстандық көлік Орта Азиядағы бірнеше елдердің нарығына шығаруға мүмкіндік алды. Бұл өнеркәсіп саласында бұрын-соңды болмаған серпінді қадам. Біз Моңғолия, Түркменстан, Өзбекстан, Тәжікстан елдерінің нарығына аяқ басқалы отырмыз. Біздің кәсіпорын үшін бұл тек алғашқы жоспарлар. Сондықтан келесі жылы аса жауаптыр болмақ. Оның үстіне 2018 жылы жаңа автомобиль зауытын іске қосуды жоспарлаудамыз. Мемлекеттік индустриалды инновациялық даму бағдарламасы облыста мықты дамып келеді. Алғашқы 5 жылдық жемісті аяқталды. Индустрияландыру картасында көрсетілген 76 жобаның 46-сы іске қосылды. Өндірілген өнім құны 335 миллиард теңге. 7000 жұмыс орны ашылды. Екінші 5 жылдықта өңірде құны 670 миллиард теңгеден асатын 35 жоба жүзеге аспақ. Шетінен ауқымды, осылардың бәрін емес бірегейлеріне тоқталсақ, ол Ақтоғай тау-кен байыту кешенінің құрылысы. Жоба құны 364 миллиард теңге. 1,5 мың жұмыс орны ашылмақ. Жылына 50-65 миллион тонна кен өндіретін қуатқа ие. Жақындағана Ақтоғайдың алғашқы катодты мысы өндірілді. Мамандар Ақтоғайдың қойнауы кенге бай, 6 миллиард тоннаға жоқ сульфидті кен және 115 мың тонна молибден бар екенін айтады. Ендігі жерде біздің алдымызда тұрған мақсат бұл жердегі екінші кеннің түрі ол сульфидті мыстың кен байыту комбинатын салу. Оның құрылысы жүріп жатыр қазіргі таңда. Өтіп бара жатқан жылдағы индустриалды тағы бір жетістік Посук Титаниум Қазақстан Корей бірлескен зауыты. Аталған кәсіпорын коммерциялық бағыттағы алғашқы титан құймаларының желісін өндірді. Осылайша электронды сәулелі пеш әдісі бойынша жұмыс жасайтын теңдесі жоқ зауыттың әлемдік нарықтағы алғашқы қадамы басталды. Болашақтың металы саналатын титан құймаларының салмағы 20 тоннаға жуықтайды. Өндіру үшін 8-10 сағат уақыт кетеді. Зауыт ісінің қарыштауы еліміз үшін ғана емес, шетелдік алпауыт компаниялар үшін де маңызды. Мәселен, мына алғашқы құймалар Кореяда атом станциясының құрылысында қолданылады. Бірлескен өндіріс орны біз үшін әлемдік нарыққа ашылған жол деуге болады. Менің ойымша болашақта біз әлі бірнеше ірі инвестициялық жобаларға қатысамыз. Ал мұндағы титан құймаларының сапасы өте жоғары, оған көзіміз жетті. Облыста инвестициялық жобаларда іске қосу екі бағытта қамтиды. Біріншіден халықаралық қаржы институты, екінші концессиялық жобалар. Бірер күн бұрын ғана халықаралық қаржы банкімен арада құны 11 миллиард теңгеден асатын жобаның кредиттік келісімшарты жасалды. Енді бұл қаражат Семей шаһарының ең басты проблемасын жоюға құйылады. 17 шақырымнан астам жылу және су жүйесі жөнделеді. Тіпті қаланың коммуникацияға жармай отырған кейбір ықшам аудандарында орталық жылу жүйесіне қосу қарастырылады. Жылу жүйесіндегі ақаулар өте көп, жалпы 80% ескіріп, тозығы жетіп тұр. Осының салдарынан жылу далаға кетіп жатыр. Енді мінекей бүгінгі жоба бойынша 17 шақырым құбыр жаңартылатын болады. Концессиялық формадағы мемлекеттік жекеменшік әріптестік бойынша жұмыс та жеделдеді. Бүгінде жалпы құны 481 миллиард теңгеден асатын 24 концессиялық жоба әзірленіп жатыр. Оның дені әлеуметтік салаға бағытталған. Қазіргі кезде бізде 24 балабақшаның жобасы іске салынды, ол енді жаман емес. Мысалы, Риддер қаласында қазіргі кезде балабақшаның сұрағы жоқ. Жылдың басында
біз екі жоба денсаулық саласында іске саламыз. Екі үлкен аурухана, оның құны 21 миллиард теңге. Тағы бір шеті қозғалған үлкен іс ол облыс орталығы мен Күршім ауданы арасындағы жол қатынасына қатысты. Талай жылдан бері келе жатқан түйткілді мәселені шешу үшін Бұқтырманың үстімен өтетін еліміздегі ең ұзын көпір салу жоспарланды. Бұл Шалғай аудандағы жұрттың көптен күткен арманы. Біріншіден үлкен көпір Бұқтырмада. Оның құны 23-27 миллиард теңге, пайдалы мәселе. Біз қазір оны санап отырмыз. Қазіргі кезде мына осы кезде мына паромнан өзіміздің тұрғындарымыз 4000 теңгеден төлеп тұр. 27 миллиард теңгеге іске салсақ, осы жоба 8-10 жылдың ішінде қайтарылады. Өлкеде халық денсаулығын жақсарту үдесінде бірнеше нысандар ашылды. Солардың бірі медициналық оңалту орталығы. Бұл жерде инсульт, инфаркт сияқты аса ауыр сырқаттардан кейінгі науқастарды әбден сауықтырып, аяқтан тік тұрғызу үшін барлық жағдай жасалған. Неврология, нейрохирургия, ортопедия, травматология сияқты бейімделген бөлімдер ең озық медициналық құралдармен жабдықталған. Оның үстіне мекемеде Корей елінде білімін тереңдетіп келген мамандар қызмет етеді. Біздің дәрігерлер Корейден келген профессорлармен бірге жұмыс істеп, өздерінің программалары бар. Соны бізге оқытып, сол осы аптаның аяғына шекті болып, бізді оқытып, біздің науқастарды қарап, бізге бірге көмек көрсетіп, сөйтіп үлкен жұмыс жүргізеді. Өскеменде қан орталығы жаңа заманауи ғимаратқа көшіп, жұмысын қарқындатты. Енді мекеме жылына 30 мың адамды қабылдап, 24 мың литр қан қорын әзірлей алады. Құны 3 миллиард 400 миллион теңге тұратын медициналық орын, 100 мектеп, 100 аурухана бағдарламасы бойынша салынды. Ауыл шаруашылық саласына көшсек, елімізде 15 құс фабрикасы бар. Олар жылына 158 мың тонна өнім шығарады. Мәселен, Өскемен құс фабрикасы ішкі нарықты ағытпен қамтып тұрған бірден бір кәсіпорын. Қуаты мықты, құс етін Ресейге дейін тасымалдайды. Алайда бұл да өңірге аздық етеді. Бұған дәлел 200 мың тоннадан астам құс еті елімізге шеттен тасымалданады. Сондықтан Үржар ауданында ірі құс фабрикасын салу жоспарланды. Аталған жобаның техника-экономикалық негіздемесі дайындалды. Құрылысқа 40 мың гектар, ал жемдеу базасы үшін 4,5 мың гектар суармалы жер бөлінді. Жылына 30 мың тонна өнім өндіруге қауқарлы Үржардағы құс фабрикасына инвестор табылып тұр. Бұл Үржар ауданы үшін үлкен экономикалық қозғаушы күш деген сөз. Ауданда 5 мыңнан астам жұмыс орны ашылады. Яғни Шалғай ауданы үшін бұл тірлік көзі. Елімізге 40% сүт өнімдері де шеттен келеді. Шөбі шүйгін малы күйлі Шығыс Қазақстанда бұл саланың кемшін тұсы көп. Биыл облыста дәл осыған орай жүйелі жұмыс басталды. Болашақта соңғы үлгідегі 37 сүт фермасы салынбақ. Әзірге ауылды жер жерлерде сүт қабылдау пункттері іске қосылды. Ондағы мақсат қарапайым жұртқа табыс көзін көрсету. Өйткені 70% сүт ауылдықтар ұстап отырған малдан алынады. Ең керек жағы қазір біз осы сүт мәселені халықпен бірге шешуіміз керек. Не істеуіміз керек? Халықтан сүтті сатып алуымыз керек. Халыққа күнделік табыс келеді. Халыққа күнделік табыс келгеннен кейін көңілі де ойы да дұрыс болады. Міне осы үлкен облыстық мәселені біз іске салуымыз керек. Айтпақшы, аймақта ағаш өңдеу өндірісі де өрлей бастады. Әні міні USB тақтайшаларын өндіретін зауыт іске қосылады. Жылына 30 мың текше метр плита шығаруға қауқарлы. Бұл өндірістің өңірдегі өзектілігі жоғары. Облыста тұрғын үй құрылысы бастапқы қарқыннан тайған жоқ. Биыл 324 мың шаршы метр үй қолданысқа беріледі. 46 миллиард теңгеге 81 көппәтерлі үй салынып жатыр. Облыс орталығы Өскеменнің әсемдігі мен оның тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын жаңарту да басты назарда. Ұмытпау керек, биыл Өскеменде облыстық жаңа театр салынды. Сәні мен сәулеті келіскен мәдени ошақтың ашылуына елбасының өзі қатысып, өнер ұжымына толағай табыстар тіледі. Алдағы жылдары Өскемен бүгінгісінен де ажарланбақ. Өйткені өлкедегі өзге қалалар мен аудандар Шығыстың бас шаһарына қарап бой түзейтін болады. Мәселен, келесі жылы қалада 300 орындық аурухана және 11 балабақша салынбақ. 3 миллиард 200 миллион теңгеге су құбыры жөнделеді. Ал қаланы жарықтандыру жүйесі толықтай дерлік үнемді жүйеге ауысады. Осылайша Ерке Ертістің жағасындағы өндірісті Өскемен сәні мен әні жарасып келе жатыр. Біз Шығыс Қазақстанда қой жылы қолға алынған бірталай шаруалар мен жоспарларға қысқаша ғана тоқталып өттік. Өлкенің өткен жылға өкпесі жоқ сыңайлы, ал келер жылдан көтер үміті тіптен көп. Ендеше жаңа жыл берекелі болсын.